Асар 2 елді мекеннің тұрғындары көптен күткен сапалы электр қуатына қол жеткізді. 2019 жылдың тамыз айында салынуы басталған 1-1 деп аталатын қосалқы электр станциясы пайдалануға берілді. Энергетика саласындағы маңызды кешенді іске қосу шарасына қатысқан Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов қалада тағы бірнеше қосалқы станция салынатынын атап өтті. Ең бастысы Шымкент қаласында бүгінгі күнде бәрі елді мекенде электр қуаты бар. Бірақ олардың кей жерлерінде сапасы жоқ. Себебі осындай подстанциялардың болмауының себебінен. Біз 25 жылға дейін жалпы жоспар бойынша 10 саламыз. Сол кезде әр өзінің бөлінген жерлерін, елді мекендерін, микрорайондарын бөлгені өзі қамтамасыз етіп отырады. Сондай ақ шаһар басшысы елді мекенге жуық арада электр қуатынан бөлек жол газ тартылатындығын жеткізді. Ал нысандардың мерзімінен кеш берілуін мердігерлермен өзара келісімге келудің ұзаққа созылуымен түсіндірді. Биыл мына су берді, да? Құдайға шүкір суды алып келдік. Енді мына электр қуатын алып келеміз. Енді мына Құда қаласа жылдың аяғына дейін үмітіміз бар, газ алып келеміз деген. Енді газ туралы түсінем. Жағдай жылдап, 10 жылдап күтіп жүр бәрі, да? Бәрі еді. Ең бастысын түсіну керек. Бізде газ өзінің құрылыс есебімен 23 жылы аяқталу керек. Осы жағдайды түсініп, ақшаның бәрін аударып, құрылысын да алып, түнімен күнімен жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ арасында бір қиын жағдайлар ұшылаймыз. Сол үшін оның бәрін дұрыстап өткізіп алмасақ, ертең газ бермей шықпаса жаман. Тағы ұрсасыздар ғой. Сол себептен қазір шыдау керек, сәл шыдамшылық, бізді қолдау керек. Ал Асар 2 елді мекенде 2765 абонент бұған дейін жекеменшік трансформатор қызметін пайдаланып келген еді. Жаңадан қолданысқа берілген осы қосалқы станция арқылы тек асарлықтар ғана емес, маңайындағы елді мекендер де сапалы жарыққа қол жеткізетін болады. Осы қосқасын міндетті түрде автоматом Асар 2-ге елді мекеніне және де болашақта 4 елді мекен осы жерден күш қуат алады. Достық, Солтүстік саяжай, Асар 2, қасымыздағы тұрған Қайнар Бұлақ, сондай елді мекендерді қосамыз. Асар 2 қазіргі жекеменшіктен алып отыр. Жекеменшіктен алып отыр. Ол жерде қазір енді үкіметтен бергесін айырмашылығы әрине бағада. Үкіметтікі 16 теңге болса, жеке меншіктікі шамасы 30-дан да асады. Сонымен қатар Шымкентте электр жарығының сапасы төмен, 16 елді мекенде желілерді жаңарту жұмыстары жүріп жатыр. 7 елді мекендегі құрылыс жұмыстары жыл соңына дейін аяқталады деп күтілуде. Нәтижесінде 21 мыңнан астам адам тұтынатын электр қуатының сапасы артатын болады. Әлиханов Айсханов, Ерлан Бекзайытов, Нұргелді Садуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.